Қазір біз менің шеберханамда мына жұмыстарды таныстырайын. Бірінші сызған суретім мына Алтын Орда Батухан деген тақырыптағы сурет. Бұл суретті салу үшін алдымен тарихи кітаптарды оқу керек, одан кейін мынау алғашқы жобаларын салып алу керек. Алдымен мына алдында жобасының кішкентай формасын сызып алдым. Одан кейін осы негізде мына үлкен размерлік холсқа осыны көшіріп салдым. Бұған жалпы 2 ай уақыт кетті. Мынау Қарқаралы өңірінде болған Қазақ даласындағы кезіндегі қоянды жәрмеңкесі деген сурет. Енді осы қоянды жәрмеңкесіне байланысты жаңағы тарихи кітаптардан естігендерімнен осы алдымен бірінші ескіз мынау жоба дайындап алдым қарындашпен. Одан кейін келесіде мына краскамен жаңағы бояулармен оның светтерін дайындап, одан кейін барып үлкен размерлі холсқа көшірмелеп салып, бұл сурет мынау осы 2021 жылы Қарағанды облысы мәдениет басқармасы жағынан ұйымдастырылған үлкен республикалық конкурсқа қатысты 3-ші орын алды. Аты жөнім Серікжан Ысқақбекұлы. Қазіргі таңда осы Қазақ ұлттық өнер университетінде колледж бөлімінде сабақ беремін. Сол жерде кескіндеме жаңа композиция сабақтарымен сабақ беріп жүрмін. Жалпы Қазақстан суретшілер одағының мүшесімін. 2017 жылдан бастап сол республикалық халықаралық көрмелерге қатысушымын. Суретшілікпен осы 16-17 жасымнан бастап айналыстым. Алғаш Іле Қазақ автономиялы облысы бірінші педагогикалық колледжде, сода бірінші курстен бастап сол сурет мамандығы бойынша білім алдым, сода 3 жыл білім алдым. Кейін Шинжаң педагогикалық академиялық университет, жаңағы көркемдер академиясы деген академия бар. Сонда білім алдым. Ары қарай сол жаңағы ұстаздық жұмыспен айналыстым. Сол жақта Қытайда Іле облысында, Күнес ауданында 19 жылдай сол ұстаз болып жұмыс істедім. Біздің отбасымызда мына бала күнімде әкеміз жаңағы бізде ағаш үй салды да, үй салу жұмыстарымен айналысты. Мысалы ағаштан жаңағы үй салу. Нағашымыз керемет ағашшы болған кісі, Орынбек деген кісі. Сол бала күнімде ойнап жүрген кезде сол ағашты жаңағы тіліп жаңағы жармаларды, содан үйді құрастырып салған көргем. Одан кейін де бір кіші атамыз болды, Келдібек деген атамыз, сол кісіні жайлауға баратынмын. Сол кезде таңертең ерте жылқыларды қайырып келеді, одан келген кезде ағаш алып келеді ол кісі. Сол кезде ағаштан жаңағы ыдыс аяқтар, жаңағы астау шауып отырады шотпен. Соны көрдім де. Мүмкін енді ол өнер деген атаның қанымен, жаңағы ананың сүтімен келеді ғой. Сол аталарымыздың жаңағы қолөнер бұйымдарын жасағанын көргендіктен ба, содан бастап бастауыш мектеп оқығанда кішкентай кезімізде сол аттың суретін жаңағы таскаға шимайлап сызып, қағазға сызып өстім. Суретке де қызығып, одан кейін музыкалық аспапқа қызықтым, домбыра тарттым, ән айттым деген секілді осындай өнерге содан бастап қызықтым. Суретте бірінші еркіндік болу керек. Адам еркін өзін сезіну керек та, мысалға. Мен сурет салған кезде, мен оны сатуға, немесе басқа мақсатта сатпаймын, өзімнің жалпы жан дүниемді шығаруды, өзімнің не ойымда не бар, мысалы, табиғаттан бір жақсы дүние алуым керек. Өзім бірінші еркіндікті ойлаймын. Композитор Жақсыбек Оралбек деген кісі Қазақстаннан келіп, арнайы біздің үйге қонаққа келген. Сол кісі біздің үйде 10-20 күндей тұрды. Сол байланысты маған осы өнерді үйренсең, сенің өнерің керемет екен, суретшілігіңмен осы музыкалық аспап жасауды біріктірсең деп ұсыныс жасады. Соны ары қарай сол кісіден бір апта мөлшерінде үйрендім. Ары қарай өзім қызығып, және де басқа да музыкалық аспаптарды жасау әдістерін интернеттен, кітаптардан, мынау интернет жақсы дамыды ол кезде. Болат Сарбаевтың еңбектерін көп қарадым, шын айтсам. Ахмет Жұбановтың еңбектерін көрдім. Содан өзім бүкіл қазақтың 30 түрлі музыка аспабын жасап, мынау біздің Шинжаңдағы Тарбағатай аймағындағы Шәуешек қаласы Қызылжүмбі деген мұражайға 2007 жылы солардың мұражайдың адамдардың тапсырысымен сол аспаптарды жасап, сол жерге мұражайға қойдым. Енді домбыра жасап болғаннан кейін бір шаршап,
отырған кезде осындай домбырамды қолыма алып, кішкене қазақтың мына дәстүрлі әндерімен бір айтып бір мауқымды басатын жайым бар. Сондықтан бір ән орындап берейін енді. Созады бір жандау сен қоңыр қаздай, басқаға бір өзіңнен жүрмін жазбай. Бас қосқан мәжілісіңіз боладай деп, жан ботам азамдалдың ала жаздай деп. Мен мына Іле Қазақ автономия облысы, соған қарасты Күнес ауданы деген жерде сол жақтан келдім. 2014 жыл шілде айында Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетіне магистратураға оқу мақсатымен келген, алғашында сондай келдім. Елге келдік, алғаш шүкір 2014-тен бастап келіп оқу орнына түсіп, білім алып, ұстаз болып қазір Қазақ ұлттық өнер университетінде жұмыс жасап жатырмын. Мынау дүниенің төрт бұрышындағы қазақ ағайындарға, қандастарға айтатыным, осы елге келіңіздер, мен тәуелсіз Қазақстандығың бұдан кейінгі болашағына үлес қосыңыздар, өздеріңіздің. Келіңіздер елге. Қандай керемет бір қазақ 30 жыл ішінде мынандай керемет көркем қаласы бар, көркем Астанадай осындай, Елорда секілді қаласы бар осындай жерге келіңіздер. Елімізге үлес қосыңыздар осы келіп.